Так, саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Так, Ленинградский күрішке бойынша четность тақырыбы жалғастырамыз. Нәтижеде жұп сандары мен тақ сандардың амалдары туралы өтіп кетем. Осы жерде қарап отырсаңыздар, мына нәрсені айтуға болады. Мысалы қараңыздар. Жұп сандарды біз жұп деп алайық, және тақ сандарды тақ деп алайық. Жұп сандар, сонда мына жерден нені байқауға болады? Жұп санды жұп санға көбейткен кезде жұп сан шығатынын байқауға болады. Жұп санды таққа қоссақ, көбейткен емес, таққа қоссақ, иә, қосқан кезде тақ болады. Тақ санға жұп санды қосқан кезде тақ сан шығады. Тақ санға тақ санды қосқан кезде жұп сан шығады. Дәл сондай айырмасы да дәл сондай болады. Жұптан жұпты азайтсақ жұп шығады. Жұптан тақты азайтсақ тақ шығады, тақтан жұпты азайтсақ тақ шығады, және тақтан тақты азайтсақ жұп шығады. Бірақ қарап отырсаңыздар, екеуінікі де бірдей, да, мысалы. Сол кезде бізде былай жазсақ болады. Жұп қосу минус, иә, азайтылған минус болсын, плюс болсын. То есть плюс пен минустың таңбасына байланысты емес, олар просто не істей береді, жұптықтары бірдей бола береді таңбасына қарамастан, да. Таңбасына қарамастан именно осы екі таңбаға қарасты. То есть плюс пен минуске байланысты. Жақсы, давайте есептер шығарайық осыған байланысты. Мысалы, 16-шы есепті қарасаңыздар, сұрақта бүйдеп айтады. 15 рубльді, енді бізде теңге дейді ғой. 15 рубльді бізде как бы купюралары 1 3 5 е, 1 3 5 деген тиындармен, как раз бізде Қазақстанда 3 деген тиын жоқ, бірақ 1 3 5 деген тиындармен 25 рубльді шығаруға бола ма дейді. 10 купюрамен. То есть 10 тиын бар бізде. 1, 3, 5-тен әрқайсысынан емес, бәрін үшеуін қосқан кезде, мысалы, 1 тиындықтар делік, 2-еу делік, 3 тиындықтар 4-еу делік, онда 5 тиындықтар 6-ау деген сияқты, да? Да, 4-еу болса, жоқ, 4-еу болады, 5 тиындықтар 4-еу болады. Сондықтан осы 1, 3, 5-тен 10 штуктан 25 рубльді шығаруға бола ма дейді. Енді қарайық. Мына нәрсені байқауға болады. Біз жұпты жұпқа қоссақ, қараңыздар, жұпты жұпқа қоссақ, бізде жұп шығады. Иә, жұпты жұпқа қоссақ жұп шығады. Ары қарай жұпқа тақты қоссақ, тақ шығады, және таққа тақты қоссақ жұп шығады. Бұдан не деуге болады? Мысалы, екі тақты қоссақ, Екі тақты қоссақ, ол уже жұп болады. Жұп болады. Ал үш тақты қоссақ, онда ол тақ болады. Яғни, ары қарай кете береді, мысалы, төрт тақты қоссақ, ол бізде уже жұп болады. Қарайық. Біріншісінде тақ пен тақты қоссақ жұп болады дедік, ол түсінікті, да? Енді екіншісінде үш тақты неге қосқан кезде тақ болады? Өйткені екі тақты қосқанда жұп болады, а жұпты таққа қоссақ қайтадан тақ болады. А мына жақта тақ пен тақты қоссақ жұп болады, тақ пен тақты қоссақ жұп болады, и жұп пен жұпты қоссақ бізде қайтадан жұп болады деген сияқты. Бұдан нені аңғаруға болады? Тақ сандарды тақ рет қосатын болсақ, тақ сандарды тақ рет қосатын болсақ, тақ сан шығады. Мысалы, тақ 1, тақ 2. Е, сондай қоса береміз. И тақтарды, мысалы, 2n-1 деп алсақ, жоқ, кішкене қате болды. Сонда былай айтуға болады, да? Тақ санды тақ рет қоссақ, е, тақ сандардың саны тақ болса, олардың бәрін қосындысы тақ сан болады. Ал тақ сандардың саны жұп болса, онда бізде ол жұп сандалып келеді. Мысалы, біздің есепте қалай дейді? 1, 3, 5 дейді. 1, 3, 5. Осында тиындар бар. Басқа тиын жоқ бізде, да? Осылардан ғана құрастырып, біз 25-ке тең бола ма, болмай ма? Бірақ осында тиындардың штугы бізде 10 данасы бар бізде. 10 данасы. Біз ана ғана не деп айттық?
таксандардын саны жуп болса, как раз бизде мына жерде таксандардын саны жуп. Мына 1 де 3 де 5 үшүүдө таксан. Со, онда так, ага, таксандардын саны жуп болгондуктан, бул жерде үшүүн коскан кезде, яны үшүүн коскан кезде үшүүн гана коспайбыз. Мисалы, 3 тыйындыктардан бирнеше болу мүмкүн, 5 тыйындыктан бирнеше, 1 тыйындыктан бирнеше, бирок солардын кошумчасы нечеу экен, я, сандары 10 болу керек барлыгы. Biz 10 sandı, 10 tak sandı kosatın bolsak, bizde jüp san bolat. En sonunda jüp san bolat. A bırak bizde 25 ol jüp san emes. 25 jüp san emes. Sonduktan biz 25 rubldi 1, 3, 5 rubldere arkalı çıkara almaydı ekemiz. Kelesi sep. Tak, Petya kalın daptir algan eken. 26 26 лист дейт. Я, 26 парагы бар экен. Сол калын дептердин 26 парагы бар. Оны әр несин бетин номер койган. 1-ден 192. Неге? Эткен 96-ны 2-ге көбөйтсек, эткен әр парагда 2 бет бар да. 2 бет болот әр парагда. И әр парагда 2 бет болгондуктан 1-ден болса 192-ге дейин жазып чыкты. Энди карайк. Былай істесек болады. Мысалы, бір парақта. Бір парақта жұп беттерді мысалы да. Бір парақта біреу так, біреу жұп болады. Е, мысалы, бір кітаптерді алған кезде, или кітаптарды қараған кезде, бірінші беті мысалы да, мысалы, парақтың сол жағында жұп болса, оң жағында так болады. Екінші жағында. Е, екі беті бар ғой. Бір парақта екі беті бар. Екі беті болғандықтан, ол жақта біреуі жұп болады, біреуі так болады. И екеуін қосқан кезде, жұп пен такты қосқан кезде так саны шығады. А, сұрақты ары қарай оқып жүрейікші. Вася осының ішінен 25 несі жұлып алды дейді. 25 кәдімгі. Бірге тұрған 25 парақ бар ғой, соны жұлып алғанда. И енді 25 парақта бізде жаңа айттық, бір парақта 2 бет болатын болса, оның ішінде нумерациялар бар ғой. Сол нумерациялардың бәрін 50 санды қосқан кезде одан 1990 деген сан шыға ма дейді. 1990 деген сан шыға ма. Енді қарайық. Біз айттық, бір парақта так, пластик, бір парақта 2 бет бар. 2 бет бар. Ал 2 бетте 2 сан тұрады, е? Номер қоятын болса 2 сан болады. Біреуі так, біреуі жұп. Көрдіңдер ма? Яғни екеуін қосатын болсақ бізде, осы бір парақтағы 2 беттің номерлерін қосатын болсақ, онда бізде қандай сан шығады? Так сан шығады. Тақсан шығып тұр. Енді қарайық. Бұл жерде жаңағы енді әр бетте жаңағы 25 парақтағы екі сандарды қосып отырсақ, иә, екі сандарды қос, әрқайсысында тақсан шығып отырады. И сондай тақсан бізде 25 тақсан шығады да. 25 тақсан шығады. 25 тақсан шықты. Енді 25 тақсанды 25, яғни тақсанды 25-ке көбейтеміз. Тақсанды тақсанға көбейткен кезде бізде қайтадан так сан шығады. То есть біз не істедік? То есть жоқ, 25-ке көбейтпейміз. Кешірім сұрайын. Бізде 25 так сан шықты. Иә, 25 так сан. То есть так сандарды енді қосу керек, сол 25 так санды қосу керек. Бірақ 25 дегеніміз так болғандықтан, так сандарды саны так болса, олардың қосындысы тақсан алып келеді. Е? Сонда осы бүкіл тақсандардың жаңа 25 тақсандардың қосындысы бізге қайтадан тақсан алып келеді. Яғни осы сандардың қосындысы 1990-ға тең бола алмайды. Неге? Өйткені 1990 жұп сан. А бірақ бізде бүкіл жаңағы 50 санды қосып шығатын болсақ, олардың барлығы тақсан болып шығады. Келесі. 22
Так, бүтін санның көбейтіндісі 22 бүтін санның көбейтіндісі 1-ге тең дейді. 1-ге тең. Онда дәлелден, что олардың қосындысы 0-ге тең емес екенін дәлелдеңіз дейді. Енді қараймыз. Так, қараңыздар, 22 сан оның бәрі көбейтіндісі 1-ге тең болу керек. Яғни бізде бүтін сан болу керек. Бүтін сан болса, мысалы, 2 бола алмайды, тек қана 1 немесе минус 1 болу керек. Көбейтіндердің ішінде 1 көбейтілген минус 1. Яғни осы сандар ғана болу керек. Яғни 2 десек, уже ол уже үлкен сан болып кетеді, немесе өте кіші сан болады деген сияқты. 2 болса, уже 2 немесе минус 2 болады. 3 деген сан қойсақ, вообще кете береді, үлкейе береді, немесе өте кіші болады. Яғни 1-ге тең болмайды. Енді қараймыз. Бұл жерде 22 санды көбейткен кезде деген кезде, мына жерде бірлер, 1 мен минус 1-дің сандарын қосқан кезде, неше сан бар, соны қосқан кезде 22 болу керек. Бізге айтады, осы сандардың қосындысы 0-ге тең емес екенін дәлелде дейді. Ал давай де дәлелдейік. Мысалы қарайық. Осы сандардың қосындысы 1, 0-ге тең болу үшін, иә, 1 мен минус 1 деген, яғни екеуі бір-біріне пара болып тұру керек та. Екеуін қосқан кезде ғана 0 болады ғой. И дәл сондай біз неше жасау керекпіз? 1-ден 11 үштік жасау керекпіз. 11. И надан да минус 1-ден да 11 үштік жасаймыз. Егер солардың бәрін қосатын болсақ, сол кезде ғана бізде 0-ге тең болады. Яғни не деген кеп тұр? Мына жерде деген кеп тұрған нәрсе минус 1, минус 1. 11 рет кездеседі. 11 рет кездесу керек. Сонда найкен көбейтетін болсақ, 11 рет кездесу керек. Ол нәрсе болшы. А бірақ егер 11 рет кездескен жағдайда 0 болады дедік, е? Бірақ ол ондай болса, онда бізде мына жаққа қараңыздар. Егер де минус санды 11 рет көбейтетін болсақ, 11 рет көбейтетін болсақ, минус 1, минус 1, е? 2 рет көбейтсек, бізде не шығады, е? 10 сан шығады, плюс сан шығады. А егер 3 рет көбейтсек, уже минус сан шығады. Неге өйткені минус-минуске көбейтсек, плюс болады, а бірақ найке енді плюс болды ғой, а плюс-минуске көбейтсек, минус болады деген сияқты, да? Мыналарды білесіздер ғой. Так, плюс көбейту плюс, плюс, минус көбейту плюс, минус, және минус көбейту минус, ол болады плюс. Яғни осыған қарап, біз көре аламыз. Мысалы, бізде 1 деген сан 10 сан, да? Плюс 1. А плюс 1 шығу үшін бізде минус 1-дің саны неше рет кездесу керек? Жұп рет кездесу керек. Жұп рет кездесу керек. А бірақ бізде, ал бірақ мына жерден 0-ге тең болу үшін минус 1-лер 11 рет кездесу керек. То есть бізде не шықты? Қарама-қайшылық шықты. Бұнда нәрсе жасау мүмкін емес екен дәлелдедік. Так, келесі, можно ли составить магический квадрат из первых 236 простых чисел? Так, магический квадрат дегеніміз не екенін түсіндіріп жүрейін. Магический квадрат. Осында 9-да 9 не болса, оның көлденең бойынша және тігінен көлденең және тігінен сандарының қосындысы бірдей болу керек. И диагонал бойынша да. Сонда не деуге болады? Мысалы қараңыздар. Бізде былай қосқан кезде де, былай қосқан кезде де, иә, мысалы. И былай қосқан кезде де, былай қосқан кезде, былай қосқан кезде, былай қосқан кезде барлықтарында не шығу керек? Плюс сан шығу керек. Ай, бірдей сан шығу керек. И диагональ бойынша да бірдей сан шығу керек. Мысалы, бір магический квадрат жасап көрейік. Шыға ма екен, білмеймін. Бірден 9-ға дейін сандарды қойып көрсек.
Так. Вот нет. Бер. Так. И ары қарай. Яғни қосқан кезде бізде барлығында 15 шығу керек. Сонда бір нәрсе жасауға болады. Бірақ ол қайта магический квадратты түсіндіру үшін ғана жасаған кебет, бірақ мына жерде қазір істей алмауы мүмкін. Енді қарайық, магический квадрат деген кезде, и бұл жерде былай қарастырайық, алғашқы 36 простое число дейді ғой, яғни жай сандарды қарап көрейік. 2, 3, жай сан деген білесіздер ғой, жай сан дегеніміз өзіне және бірге ғана бөлінетін сандар. 2, 3, 5, 7, 11 деген сияқты да, 2, 3, 5, осы сандар өзіне және бірге ғана бөлінеді. Қалған вообще басқа сандарға бөлінбейді. Сонда 5, 2, 3, 5, 7, 9 бола алмайды, 11, и так, 13, 17, 19, 23. И қарап отырсаңыздар, ары қарай бүкіл жай сандардың барлығы бізде тақ сан болады. Иә, тақ сан. Тек қана 2 ғана жұпсан болады, қалғандары тақ сан болады. Неге? Өйткені арасында біреу жұпсан болып қалса, ол 2-ге бөлінетін болып қалады. Абзайтық жайсан деген тек қана 1-ге және өзіне ғана бөлінеді. Сондықтан ешқайсысы жұп бола алмайды, 2-ден басқасы. И сол кезде қараңыздар, 2-ні бір жерге қоямыз ғой, алғашқы 36-ның ішінде кіреді 2. 2-ні бір жерге қоямыз. Қойдық 2-ні бір жерге. И 2 орналасқан жолда, 2 орналасқан жолда қалған 2 сан бізде мынау екеуі тақ болады. Тақ пен тақты, иә? 2 тақты қосамыз, ол жұп болады. И жұпқа 2-ні қоссақ, ол да жұп болады. Яғни неде жұп сан шықты. Бірақ қалғандарында уже 2 деген сан жоқ. Яғни уже қалған жолда уже 2 деген 2 деп жұп сан болмайды. Оларда тек қана тақ сандар ғана болады. Тақ сан, тақ сан, тақ сан. 3 тақ сан. 3 тақ санның қосындысы бізге тақ сан береді. Яғни мына екеуі тең емес болып қалды да, екеуі тең емес. Яғни ондай магический квадрат жасай алмаймыз. Бізде магический квадрат болу үшін әр жолдағы сандардың қосындысы 3 сан болады, 3 санды қоссаған кезде жұп сан шығу керек. А нерде де екінші жолда да қосқан кезде жұп сан деп қой, бірдей сан шығу керек те, барлықтарында бірдей сан шығу керек. Бірақ біз білеміз, что жай сандардың ішінде тек қана 2 ғана жұп сан. Қалғандары тақ сан. И 2 орналасқан жолда сандарды қосып шығатын болсақ, кешіріңіздер, ол жұп сан болады. А қалған жолдарда уже біз 2-ні қолдан қойдық қой. Қалған жай сандар уже тақ сандар ғана болады. Сондықтан бұл жерде 3 тақ санның қосындысы тақ сан болады. Так, ары қарай. Бізде мынандай бір сандар жазылғанда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И мына жерде айтады да, араларына плюс және минус деген таңбалар қою арқылы бұл нөлге тең екен, тең болатындай қылып плюс минустарды сандарды қоюға бола ма дейді. Осындай сұрақ. Арасына плюс минустарды қоятындай, қойған кезде шығатындай сан бола ма дейді, нөл болатындай. И бұл есепті қалай шығарамыз? Қараңыздар. Бізге уже жұп сандардың қосындысы немесе азайтындысы бізге рөл ойнамайды да. И біз айттық, плюс пен минус таңба қатты рөл ойнамайды деп. Сонда қарайық, жұп сандардың қосындысы жұп береді, всегда жұп береді. Мысалы қараңыздар, жұпты жұпқа қоссақ жұп болады, и жұптан азайтсақ та жұп болады деген сияқты да. И мына жерде жұп сандардың бір біріне алдынарына қандай таңба қойғанымен де жұптығы өзгермейді, яғни жұп саны болып қала береді.
Енді қарайық тақ сандарды. Негізінде көп жағдайда тақ сандарға қараймыз да. Мысалы, тақ сандары нешеу? Сондай сан шығады да. Мысалы, тақ сандар, мысалы 1, 2, 3, 4, 5. 5 тақ сан бар. Егер 5 тақ санды, а қалғандар жұп сан. Қалғандар жұп сан. Тақ санға жұп санды қоссақ, тақ сан өзі шығады, иә? Тақ санға жұп санды қосатын болсақ, онда тақ сан шығады да. Сондықтан біз тақ сандарын, мынау тақ сан қатты маңызды болып тұр бізге. И тақ сандардың қосындысы, мынау 1 қосу 3 или қосу немесе айырмасы, иә? И сонда бізде осыларды қосқан кезде неше рет кездесіп тұр тақ сандар? Тақ рет кездесіп тұр. Тақ рет кездесіп тұрғандықтан олардың қосындысы тақ сан болады. Яғни бізге мына жұптарға қарамаймыз дедік қой, мына жұптарға қараудың қажеті жоқ. Неге? Өйткені так оларда жұп болады. Таққа жұпты қосақ тақ шығады. Сондықтан бізге уже тақтардың саны керек. Тақтардың қосындысы тақ бола ма, әлде жұп бола ма? Соны тексеріп көреміз. Сонда мына сандардың барлығы бізде тақ сан болды. Қосындысы немесе айырмасы. Ара-ара плюс немесе минус қоятын болсақ, ол бәрібір тақ сан болады. Немесе былай да шығаруға болады. Бірінші 1 қосу, 2 қосу, 3 ені қосындысын тапсақ, барлығын қосындысын тапсақ, бізде 45 кетен. 45 болу керек, қателеспесем. 45. Ба? Жүр, 55 екен. 55 кетен. А 55 тақсан. Болды. Енді біз айттық, мыналардың араларында плюс, минус, да, минус қойсақ та, плюс қойсақ та, олардың жұптығы өзгермейді. Яғни, мынау всегда тақ болып қала береді. Қанша арасына минус қойсаң да, бұл сан тақ болып қалады. Деп қарастырсақ болады, мына есепті.